Қараңыз, сахабалар пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жанында жүріп, мені жәннатқа апаратын, мені жәннатқа алып баратын бір уағыз насихат айтыңызшы деп еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жауамил калим, ең шірін сөздерді топтаған, кішкентай ғана бір қысқа сөзменен өте үлкен-үлкен бір мағынаны білдіретін сөзді айтып қойды. Ол ашуланба деп қойды. Енді өзіңіз ойлап көрің, біздің имамдарымызға берілетін сұрақтар. Қолды бетке сүртсе болады ма, болмайды ма? Намазда қол көтерсе болады ма, болмайды ма? Талтайып тұрса болады ма, болмайды ма? Үш талақты білмесең айтып қойса. Неге біз сахабалардың осындай сұрақтарын неге қоя алмаймыз? Өңкей тартыс мәселелер. Оны да ана төбедегілер жіберіп отырады, ана имамның миын ашты. Сенің оқып жатқан намазың дұрыс емес. Неге біз әминді дауыстап айтпаймыз? Неге қолымызды көтермейміз? Ақи, Сахи Бұхарида бар ғой бұл деп. Бұлардың барлығына төбеде отырған еврейлердің шәкірттері, еврейлердің құлдары, мұсылмандардың арасын бұзу үшін осындай сұрақтарды алып келеді. Неге біз сұрақ қоймаймыз? Мен не істесем жәннатқа кіре аламын? Мен не істесем әке шешемнің разылығын таба аламын? Мен не істесем әйеліме намазды үйрете аламын? Мен не істесем менің балдарым қари болады деген сұрақ қойылмайды бізде. Біз сұрақ қоюды да аз ғана үйренейік, ағайындар. Сол сұрақпенен өзім де пайдаланайын, басқа адамдар да пайдалансын да. Анау Меккенің мүшриктері жиналып отырса, Мұхаммедті қалай өлтіреміз дейді. Шеше анаусы анау дейді, мынаусы мынау дейді, бәрі ақыры өлтірмейтінге келіп шығады да. Сөйтсе бір бұрышта бір кәрі шал отырады, бірақ оны ешкім танымайды. Тоқтаңдар дейді, оны мен білем қалай өлтіруді дейді. Бәрі қайран қалады. Кім бұл? Әрбір рудан бір адамды шығарып, барлығы бірден жатқан жерінен Мұхаммедке найза саншитын болса, оның қаны бүтін руға таралады да, оның қанын ешкім талап қылмайды дейді. Бұндай бұзық мәселелерді жалғыз ғана адам суретінде келген шайтандар ғана беретін болған. Сақалы ұзын, балағы келте, сырттан қарасаң таза бір сүннәтті орындап жатқан адам болып көрінетін, адам суретінде шайтан да болулары мүмкін. Себебі олар 100 адам имам Абу Ханифа мезхабымен намаз оқиды, ол өзі бір өзі талтайып алып бұрышта отырып оқи береді. Аллах біледі оны. Ол кім? Мүмкін сонша жамағаттың ішіне кірген или адамнан болған шайтан, немесе шайтаннан болған адам суретіндегі шайтан. Демек сұрақ беретін кезімізде де ойланып, өзімізге де пайда болсын. Жамағатқа да пайда болатын сұрақтарды беруді үйренейік.